көп адамдар хабарласады, жаңа ұрпақты бола алмай жүр. Өзімде інім бар сондай. Қаншама жыл өтті, жоқ. Осылар деген, оларда бір енді рухани бір байланыс бар ау деймін. Мынау біз енді мен тәжірибеден өткіздім, бұрында да айттым, бір жастар келді. Сол енді ана күйеуі бұл неған 7 жыл отасқан, сол ана жаман нашамен айналысқан, әйтеуір өйткен, сөйтіп түзелген, соның біреуінің жалғыз баласы ғой. Сосын атасы айтқан, мынандай келін бізге керегі жоқ, мына қуып жіберіңдер, басқа баласы болмаса қайдан деп. Сөйтіп жүрген бізді іздеп келді ғой. Енді ана сол енді ана әйел затына неғанты, ол енді бала жатыр, ол ешқашан да бала болмайды деп. Бірақ сол кезде арақтардан бата түсті, хабар келді, бала көтереді болады деді, 7 баласы болады деді. Сонымен енді олар кедейлер болды, үмітсіз шайтан ғой, әйтеуір үміттенді, жүрді 4 жылды. Шында өзімізге мез болып кеттік та, қашан деген. Шында ғой, бұл енді бір адамға күдіккен, сөйтіп жүр 4 жыл көтерді деген кезде біз шу ете қалдық. О, 4 жылдан кейін. 4 жылдан кейін көтерді, сонан бір ұл туды. Сіз айтқаныңды. Бір жан, иә, бір жан, иә, жүрді 1,5 жылдан кейін, 1,5 жылдан кейін тағы көтерді. Одан кейін ол да ұл туды. Одан кейін барып жаңағыны бірінші ұлдың бір несі тәрбиесінің көшеде балдар тақиясын алып кетсе, тақиясы жүрмейді. Тақиясын алып кетсе, ана жерде жылап отырады, әжесі келу керек, ана тақиясын әкеп беріп, басына кигізу керек, сонан кейін қозғалады. Сен неге өзің барып алмайсың? Танау тастап кет десе, маған орнынан жерді оның тақиясы басуға болмайды дейді. Ана көрдің ба? Тектілік қой. Ана әулетінің жаны қайталанып тұр ғой енді. Рухы. Осылай осылай сөйтіп жүрді де, енді үшінші баланы тағы екі қабат болды. Аяғы ауырлады, сөйтіп жүргенде айтты, мен енді қыз тусам екен деді да. Енді көрдің бе ана адам бір несің, қыз тусам деп жүреді, жоқ деді оған. Екі ай, екі апта бұрын тексерді бе, жоқ, сен мына ұлды ана көрдің бе, мүшесі көріп тұрсың ғой деп. Бірақ бізге хабар келді, алланың хикметі болады деді, сол туған кезде қыз туды. Міне осында осындай енді қазір 4-5 баласы бар шығар, 7 бала көтеретін. Осында осындай болды, мен енді осы тәжірибе осында да келді, бір сұңқар әйел аққу болған, бірақ бәрін жоғалтып алған ғой. Ештеме ешқандай тәрбиеленбеген. Осыны тәрбиелей бастадық, тәрбиелей бастаған кезде мен енді осында зікірге ашылды, тазарды. Сендер әрқай мүмкін тағдыр тазарып керек, жеті атаны тазарту керек, соған сендерге жеңілдік беретін деп мен талай өзін айттым. Сен сұрап айтқанымен жүру керек. Иә, мен сонымен жүр, шылаңдар, сонан кейін мен сендер бұл жерді ұстамаймын. Әйтеуір көп мынау сен әйелің көтерсе болды ғой, бала ғой бірінші деп. Соған маған айтты екендер, сен сұра сұра, мен білім жүрмін ғой. Ол шын ниетпен ол бала сұрап, ол тағдыр түзем деп жүрген жоқ. Маған айтады да, көке дейді да, мен шымкент, мана мен жол құрдастарымның бәрін дейді, басында үйі бар, астында машинесі бар дейді да, дүние сұрады. А деймін, бұл дүние сұрап жүр екен ғой. Болды енді, көрдің ба мына, ниеті дұрыс емес. Сөйтіп жүргенде ол шынында ол машинелі болды, үйде болатын шығар. Сөйтіп сөйтіп ақырында айтты, енді біздің қағидамызбен жүргісі келмеді да. Сол анау әйелінің өзі айтты, анау аққуын шаршап кеттік деді, демалу керек деді. Біз не жұрт барған жерде біз тамақ ішпеуіміз керек па? Біз қалай болдық? Сонда мен айтамын ғой, бәрі таза тамақпен, тек қана осы орданың қағидасымен жүріңдер, бала көтерсін, сонан кейін көресіңдер өзіне. Ауруың бәрі кетті жазылды. Не болды? Ақырында тасты, енді оған болмағаннан кейін енді кету керек болды, енді ажырасу керек болды. Сосын мен сұрадым Алла Тағаладан. Алла Тағала, бұл жерде мен қателік, мен дұрыс тәрбие бермеген шығармын. Қателік менен сұрағын көрсеттім. Сол осы үйде екеуміз арақ ішкен екенбіз, ол барлық жерге құсып тұрса, мен шапаныма да құсып та. Арақ деген ақыл ғой енді. Көрдің ба? Анау адам ақыл сондайдан келеді, арақ болып келеді. Ол оған мына арақ емес. Қазір мына арақ ішсең, сен ақылыңды жоғалтып аласың ғой. Алла тылсымнан келгенде ол сені арақ ішкізеді. Сол арақ деген сол у болып келеді, сен соны уды қорта білуің керек, есіңді жоғалтпауың керек та. Ол сол ана рухани түрде сен арақ ішесің да, сондай рухани түрде арақ болды, оны құсып тастады деді да міне. Қорта алмады деді да. Мен үстіме де құсып тастады, яғни берген ақылыңдың бәрін далаға тастады деп отыр да. Сосын үстінде мен айттым, осыны қате сенен дедім. Ол әйел қаншанда адасады, әйел ол хауа анамызда жәннатта жүріп ғой, әйел адамды ол кінәлі болмайды. Еркек мықты болса, әйел адам әйтеуір түбі ереді ғой деп. Келеді ғой деп. Сосын жарайды, онда жүреміз. Осындай жағдай болды да, осында осындай біз тәжірибеден өткізуге қазір заман лайық дейді, заманға сәйкес өмір сүреміз дейді, оны көбісі мойындалмайды. Осындай жағдайда бір әйел маған жазыпты, енді қазір кезінде осы тәжірибені өткіздік, алғаш кезде бұл кереметі Қызылордан келді, мына біз мына керуен тасым ылғи әйелдердің арасында жүрдім, мына кемпірді жетектеп айналайын, сендер мына әулие әмбиелерді зираттап жүр екенсіңдер, мен мына келініммен 7-8 жыл болып тұрғаныма, ана бала осымен ажырасам дейді, бұл бала тумады.
Сен осыны сендер зиратқа апарасыңдар ма дейтін да. О, жарайды, болды. Біз енді онда көп дайында жоқ қайды. Дәретті үйретеміз, анау дедім, сөйтіп зиратты тамыз. Сол қазір солардың бәрі қазір талайып, екі қабат болды, босанды, осындай бала тумайды дегеннен талай босанды. Бұлардың бәрі хикметті қой, бірақ біз енді ол масқап сияқты бәрін тізіп жұртқа мақтанбаймыз да. Құдайдың бергені өзі берді, өзі қалай болды, оны айта бермейміз, тек нақтынан. Осындай жағдайда бір әйел маған хабарласты. Осындай еді, аға дейді, сізді дейді, әкешем дейді, мына намаз оқып дейді, ораза ұстаушылардың болған, садақа берушілердің болған дейді. Жеті бала бір жеті баламыз дейді, бір өмірден қайтты дейді. Баласы жоқ, ішінде мен ғана дейді. Кезінде түсік жататын дейді, қазір дейді, осындай Алматы қасындағы табиғи шөптер өндейтін жерге барып ем қабылдадым, алда емделу керек деп айтады дейді. Енді оны бір несін алдым, ертең тағы аламын дейді. Сондай менде біраз сондай аурудың түрлері бар дейді. Енді сонымен ата жолының дегеннен кейін дейді, мен дейді сол август айында 2008-де зират еттім дейді, құрбан шалдым дейді, Укашадаға бардым дейді, Яссауиға бардым дейді. Сол кезде дейді, ауылдан келген кезде дейді, мына түс көрдім дейді да жолда. Сөйтсем дейді, ауылдан келіп біз өзіміздің шарбағымызда ұйықтап жатыр екенбіз дейді. Жолдасым мен біледі. Сосын дейді, мына біреу дейді, біздің артымыздан біреу жатыр дейді, қағын деп, қағын. Сөйді ол дейді, көрпен ашады дейді, үлкен сақалды денеден ұйықтап жатыр дейді, бізбен бірге дейді. Көрдің бе? Екеуміз үйге қара тез барды дейді, сөйтіп жүрткенде, үйге қарады, ұзын адам кіріп келді дейді, орнына белден дейді, жоғары жалаңыз жатыр дейді, ішінде нәрсе сәби ұстап жатыр дейді. Біз соны көрдік, осында енді аяндарын айтып жатыр да, осындай соны көрдік, бұл жақсы ырым ғой деп, біз сонан дейді айтып, садақа бердік дейді, осынан қуандық дейді, бірақ дейді, одан бері ешқандай дейді. Жоқ. Алла екі перзент береттің, соны белгі әлі перзент жоқ дейді. Енді дейді, мен не істеймін дейді да осындай. Осындай жағдайға түсім, не істеймін, бала сарабайық десек дейді, жолдасың онша келісін кіремейді дейді. Енді бұл, жасым 45-ке келді дейді, жолдасым жасы 50-де дейді. Соң осыған не істейді дейді, мен айттым, бұндай жағдайда біз енді біз ақылды біз бермейміз. Сен дейді, ақылыңды, мына туған күнің жылыңды айыңды жаз, біз енді Құраннан сұрасақ не дейді бұдан? Құдайдан не? Сырқақ белгісі шығар. Иә, иә. Енді дейді, сол бір жағынан дейді, жұмысымыз бар дейді, денсаушылығымыз тықаны андасында болмайды, бірақ қалған нәрсің бізде жағдайымыздың бәрі жетеді дейді да, ішемеден кем емес біз дейді. Құдайға шүкір бәрі бар дейді. Орамалмен ғана тек жұмыста жүре алмаймын дейді, ең қиын сол дейді. Қалған уақытта үйде орамалмен дейді. Сонда енді мен енді сұраттым. Сонда бұны былай хабар келді. Бір кезде дейді, тұла бойды самал желіп өтсе, тамырлар құрсауланып, ет бұлшықтарына тартылып, тұла бойды тітірген болған жайды дейді. Іштегі өзек өртенген кез дейді. Адамда өзек деген болады, өзек жазға өлім бар деп айтады ғой. Мына жеті өрістің, мына оң жақ, оң өріс болады, сол өріс болады, сол жақ қолмен байланады. Сол екі ортасындағы өзек болады, 15-ші нәрсе сол міне. Сол өзекке не дұрыс дәретсіз жүрді ма, жалаңбас жүрді ма, сол кезде келіп мына періге соққан самал жел деген ғой. Сен бетіңе жел болып тимедің дейді ғой. Ана пері жын кіргенде сол жын кірген ғой. Сонан дейді, не болғайды, мінез өзгерген, іштарлық, жайсыздық кезеді. Өзек жылытқан мақұлықтың бойға енген кез дейді. 62 тамырды байламға салған дейді. Яғни тамырларын байлаған, соның енді 32 ұрғаш тамыры болады. Соған ішке келіп тамырларын байламып қалған ғой. Жастық шақтың желпілі көңілі тоқ етіп көрсетіп күтім болмаған дейді. Енді жастық шақпен ешқандай күтім болмаған жүргенсің дейді, бойдан тер шықпаған дейді, етпе терінің арасы кәні бітеліп қалған тесіктерің дененің бәрі дейді. Сол кезде дейді, мына өзіңнің жаңағы зарыңды дейді, өзің іште күйік ой сондайларыңды шыртқа шығармағансың дейді да, ана қуаты алмасы болмаған. Біздің қазіргі жасап жатқанымыз сол ғой, мына жұрттың ішіндегі өзін шығартуға мәжбүрлейміз, ана қамшылаған амалсыз еріксіз жылайды шығарды, сол шықпай қалған дейді. Енді кірді дейді, дегі жерде сөз атасы құдірет деген дейді, айтар сөзің жылт дейді. Жыл сөйін, міне бірінші сөйін, бірінші сөзден бастау керек. Қазіргі жағдайда көп мына бедеулік осы ненің бәрі нен сөзден пайда болады. Бірінші сөз жыл сөйлеу керек. Мына сосын дейді, іштегі қайғын айта берме дейді. Мына кез келген адамға айта бермеу керек та, мына алға ұмтыл дейді, алладан тілекті дейді, бастан жаулық тастама дейді, етегін көлбеңге басын дейді. Яғни етек көлбең деп жүру керек та, етек ұзын болу керек, көлбең деп жүру керек. Бұл бірінші қағида.
Екінші дейді, өзің... Негізі ортақ болып... Бұл осындай жағдайға түскендер көп қой, сол тамырлар бедеулікке түскен, осында қиындық көрген жолдайым әйелдер міне, ортақ міне, әйелдерге ортақ барлығына. Екінші дейді, өзіңді табалап деп, бірудің алдын өзің төмендет, елпенге сала жүгіре берме, әр іс-әрекет орынмен болсын дейді. Көрдің бе, кейін анау бала көтермегеннен кейін, анау айтса, мына өзіңді төмен ұстайды да, оны табалатуға болады. Құдай береді маған деген адамда сенім болу керек та. Мына Құдай береді, өзің сенімің нығайды деп отыр, Құдайдан күдер үзбе дейді да, өзіңді төменге тастама ондай дейді. Анам өзіңді тастап жүреді да, менен кіммін енді бұл өмірде. Өзіңді, ана өзің сол Құдайдың беретініне үмітіңді үзбе дейді да, төменге түсірме дейді. Иә, сол. Алладан үшінші дейді, Алладан тілесең қай жағынан болса да дейді. Ол үшін дейді, күнәдан арылу керек. Міне. Үшінші, әр кім өзінің күнәсі бар екен ұмытпау керек та. Жаңағыдай біз мен атам деген осы жәннатта деген ол. Әрбір пенде біз өзіміз күнәлі екен, күнәдан жарылғанымызды ұмытпауымыз керек. Міне, күнә. Сол күнәдан жарылған күнәдан қалай тазарамызды, соны мына үшінші жағдайды есіне алу. Төртінші дейді, садақаны жиі беріп отыру керек. Мінекі, сенің әрбір күніңе, әрбір ісіңе садақа беру керек та, міне. Сол, қалайда сен сол садақаны берген сайын, осы өзіңнің мына көп күнәңнің жеңілдей бастайсың. Міне, тазартасың ет малын күн садақамен. Сосын бесінші, оған айтып, тоғыз жерден Құран шай бер дейді. Яғни Құран оқы дейді да, өз жұртыңа дейді, ата-бабасына бірінші, қайын жұртыңа ата-бабасында дейді, зиратта деп отыр да, нағашы жұртың ата-бабасында дейді, Құдай шай бер дейді да. Халыққа сондай бір нені тарат деп отыр. Сосын төртінші дейді, зираттап келгенде дейді, нұр бар ордадан Құран оқып шай беру. Яғни қазір біздің ордалардың нұр жоқ мінекей. Міне көш жерде бар ғой, ол не жер мен көк пенден. Сосын біздің мысалы осы ордадан берген Құдай шай бәрі қабыл болады да міне. Құдай шай тамақ біз ылғи апта сайын беріп отырамын. Сонан оқып шай бер деп отыр. Қалған дейді енді тоғызын, бес Құран шайыңды бес әулиелікке жеткізіп, бұл озған бабаларыңызға апару дейді. Яғни қазір зираттағанның өзінде Құдай шай берудің мына өзі әртүрлі конфет, нешелерді алып, мына шырақшыға беріп кетеді, сол жерде халыққа. Осындай да оның несі бар. Міне біздің ата жолының атқаратын ісі ғой енді. Сен анау дастарханды алып шығасың, ырымдап соны неғып шығасың, сол жерде келетін қонып жататын адамдар бар, соларға беріп кетесің. Олар өздері шай іше ме, басқа қыла ма, осындай өзінің несі бар. Алтыншы, сәдір сайран қасты бабаларыңа жалғанбағансың дейді. Яғни бұл жерде неге бір құланнан дерек әр адамның бір жалғанбаған бабалық несі болады, жүйесі болады, әулиелік. Сол жүйеге жалғануды меңгеру керек мінеге. Сол үшін істейді, қатым Құран шығартады соған. Қатым Құран деген міндетті түрде, ол бабалар жүйесінде Құраннан ескертеді, қай атаға дәметіп тұр, қай ата сен қол. Мысалы, сен қандай, сен Ақтөбеде туа бер, сен Ақтөбеде кіші жүзден бола бер, сен ұлы жүздің асында Абай ата, я болса осындай сөйтіп қолдап тұру мүмкін да, сол кезде сен Абай атаға қатым Құран шығарту сенің міндетің болады. Мен солай жалғанасың, қатым Құран арқылы. Көрдің ба? Мұны енді жетінші, жеті рет қатым Құран шығар дейді. Міне, өз жеті атаңа жеті рет дейді, арасында 21 күн салып дейді. Көрдің ба? Өз жеті ата жұртың бар ғой. Жеті ата қайын жұртың, жеті нағашы жұртың, соған жеті рет Құран қатым шығартуың керек. Қазір осында рұқсатын беріп қойды бізге, оңай оны. Сосын сегізінші, енді оны айтып отыр, мына пері болып, жын болып, жерге жел болып, енді сен жас кезіңді байқаным суықтап қалды, тамырларың байыптап қалды, енді соны бұлаулау керек дейді да. Бұлаулау арқылы. Осы мына көп мына бала көтермейтін, мына жатырларында ауру бар осындайлар, осыны жасау керек. Үлкен қазанға дейді, жартыдан аста суды құйып, астына от жағып, суды қайнатып, бір уыс адыраспан салады. Сосын бір уыс қамыстың кепкенін салады. Қайрым қамыс бар ғой. Сосын бір уыс жалбыз сөбін салады. Міне, жалбыз, қамыс, адыраспан салады да, соны қайнатады оны мәселен. Сонан кейін ол жерді қазып, қазан қимылдамайтындай қылып жерді қазады, соған орнатады, қазан бетіне ағаш тақтайларды салады да, сосын үстін матамен жауады да, үстіне отырады да, ана үстіне қалын көрпе не қылып үстіне отырады, бұлаулайды. Әрбір әйел, мысалы, бала көтерілмеген, жыныс ауруларды болатын, берінде қияң, жел ауруларды, осының әйел адамды сұқтанады, кез келген қазір жалаңаш қыздарымыздың соның бәрін жібітеді.
міне бұлаулар, о қазақ. Не? Тәнді ингаляция. Соған 20 минут жату керек, әбден бошалану керек та. Сонан кейін бана бұлаудан шығады ғой. Сауға айтты, ыстық шай ішіп күтіну керек 20 күнге дейін. Яғни жылы киіну керек. Яғни енді босанған анадай болу керек та. Мұздатқышты ашуға болады, салқын жеуге болмайды. Босанғанда қалай күтеді? Сонда 20 күн күту керек. Сонда дейді, бойда қатып қалған сары сулар жібиді. Жерде ғана айналын басталады. Бұл әрбір мысалы бала көтерем деп, әрбір не болады, мейлі осындай ауыр жан әйелдерге жасау керек мынаның бәрінен кейін. Енді тоғызыншы, мына жыл суға дейді, мына күнделікті жыл суды алу керек та, соған дем саласында, соны күнделікті молынан ішу керек. Жыл су ішу керек, салқын ішу керек. Күнделікті жыл суды іше бересің, егер де әуелен су болса, жылтып ішсең, ол тіптен жақсы. Сонда ол қандағы қан жүргізеді бойда. Қанның айналымы, ана қанда тұрған шлак нелерін бәрі кетеді, соған бұдан су нелетті, молырақ су ішу жүргізу керек неге. Сосын оның үшін істеу керек. Бойды деп бел жабатын қамзол бешпент керек, күміс білек тастау керек, кең етек болу керек. Кәдімгі мәсіге баяғы қамзол немен жылыстау керек, үш қабат киіну керек, осындай оңады. Оныншы болып, міндетті түрде. Он бірінші, тапсырмал, бұл тапсырма орындап болған соң төсек орындарды жаңарт дейді, төсеншілерің дейді. Осы міне кән төсектің бәрін жаңарту керек. А, бар? Басқа төсек тұз сумен қосыл дәрет алып, 40 күн шамылдырып құрумен дейді жалғанат дейді. Яғни үйге 40 күн шамылдырып құрып қойып, үйден шықпай, бар нәрсе мысалы тамақ істесең де шамылдырықтың ішінен көбінесе ана шамылдырық ана пердеде отыру керек та. Еркектердің көзіне түскен сұқтар ана шабуыл жасайды. Көрдің бе, 40 күнге дейін адамнан шыққан сұқ шықты ғой сенен. Сол сұқтар мысалы біздің қамшын өткеннен кейін де айтамыз, 40 күнге дейін абай бол деген бәрі істемейді да, ана ойын тойға неге кетіп қалады да. Оны жасамау керек, шыққандай қонаққа бармау керек, пердеде шамылдырық қойып, үйдің өзінде де сені ешкім көрмейтін болу керек, шамылдырықтың артында отыру керек, міне 40 күн. Міне бұл да бір енді аруақтарың түсін, ол да бәрін жазып, сосын логика сияды да. Иә, енді 12-ші не істеу керек? Өйткені іштің бәрі босайды ғой. Енді 12-ші некені қайтадан қидырту керек. Яғни некені жаңарту керек па, қайтадан қидырту? Қайтадан қидыртады. Мысалы сен ұрыс керіс болып, мысалы әйел болып, ана төсекті басқа төсекке ауыстыру. Жоқ, төсекті жаңарту. Бұл некені қидыру деген қандай? Мына көп жағдай сен ұрыс керіс болады, бір не болған кезде неке өзінен бұзылады. Әйелінің бетінен ұрсаң неке бұзылып кетеді. Біз көп жағдайды көреміз да, сол некені өзіміз бұзып аламыз. Егер қолдайтын әруақтар болмаса, екеуі бұзып сен қан некесіз тұрғандай боласың да. Осыдан сен мына ана жинақорлыққа түсіп кетуің, мына осы жағдайда мына үнемі бір ұрыс керіс не болған кезде некені құдай тамақ шай беріп қайттан қидыртуға болады да міне. Мына әруақтарға Құран оқытып, я болмаса қатын Құран оқытып некені қидыртуға болады. Алыстан ақ не болмаса әулиенің басына барып қидыртуға болады да. Әулиенің басына ниеттеніп барасың да, әйеліміз ерлі зайыпты барасың да, ол тірек дейсің, Алла тағала біздің некемізді қиып бер деп. Бұл жерде әулиелер емес, Алла тағала сенің некеңді кет. Қайттан бекітеді да, кейін батада түсетін да, сендер әулие аралап, әулиелер қылып, некелеріңді қайттан қидыру керек деп. Қанша жыл отасқандарын, соның некелерін қиын. Сондықтан мына некені қайттан қидырту керек. Ол неке бұлым. Оның үшінші, есік алдында 40 күн ертең тазартын келер періштелі таласар дейді. Есіктен жаншасыз кіріп шығу керек. Яғни есіктен үйге шыққан кезде үйден ұрыспай шығу керек. Ұрысып далаға шығып кетуге болмайды. Үйден қана даладан ұрысып кіруге болмайды. Сіздің өзіңді қағылып, неғып дәре ұрыстың ба, бірден сырттан ана дәретіңді алып тазаланып кіру керек та. Ол бір сосын енді есіктің алдын қайта тазарту деген күнделікті мына түріктерде өтеді. Таң атпай жүрсең қарасаң, түріктің мына қыздар, әйелдер есіктің алдын сыпырып жатады таңертең. Есіктің алдын сыпыру керек та әйел адам. Міне есіктің алдын үнемі тазарт, есіктің алдында қоқыс біреу әртүрлі тастап кетеді, түннен қалған таңертең тұрып бірінші күйеуден бұрын есіктің алдын жүретін жолын сыпырып қою керек та міне. Міне мына осы мына түрік халықтарында бұлар жақсы неған да, өзбектерде де су сеуіп есіктің алдын сыпыру. Осындай жағдай болған, мына астананың маңына Шымкенттен бір келін келген, сөйтсе ол келін келсе астан босында бір қос бір жерге келген ғой ауылға, келін болып түскен, таңертең тұрып су сеуіп есіктің алдын сыпырады екен да. Сол тәрбиелеп өткен ғой. Сөйтсе сол ауылдың әйелдер көтеріліс жасапты, анаған шабуыл жасапты. Сен қаяқтағынен әкеп, енді бізге біздің енелеріміз маза бермей жатыр есіктің алдын. Ол бұл мистиген, ол болған жағдай. Міне көрдің ба, осының есіктің алдын сыпыру, ата енесі шыққанда есіктің тазартып қой, осының өзі періштелі үйге кіруге тырысады дейді. Қарашы, періште кіреді дейді, періштен шақырады. Түнде кім ол жерде, ол жерде. Сонда қазақта айтқан ғой, есік еркек есікке дейін алып келеді, әйел адам төрге шығарады есіктен деген. Міне есіктің алдын тазартып отыру әйел адамның жұмысы мінекей. Осыны міне ол. Енді 14-ші,
табандылықпен мақсатын алға қоя жасасаң дейді, өзіңе де жан-жағыңа да кешіріммен қарай, ой сана өзгереді, тәубешілікке де ризашылықпен өмір ағына жол бастар боласың дейді. Яғни бұл жерде неге? Енді сен халықпен қатынасты меңгеруің керек. Біз ана сұхбат деп топ ашып атқанымыз жұртпенен ана қарым қатынасты, кіммен не сөйлеуді, біреудің мысалы сені біреу жапа берсе соны кешіріп жіберді үйрендім да. Мен солай топты ұйымдастырып жатқанда әдейі соларды дедім да, араласа білу керек. Біреу жақсы айтады, жаман айтады, соны кешіре білу керек. Оны тәрбиелеп өрге осы араласуды меңгеру керек. Бұнсыз сен ешқандай дінің де, сен мешітке барып намаз оқыдың, мен кәрімет болдым, мен жәннатқа кірдім деген осылардың бәрі ана біздің орта топқа негізге қойылды. Керек, айту керек, сосын өзің Алланың берген хикметтерін халыққа жариялап отыру керек та. Мен Құдай осыған мындай хикметті маған көрсетті, осындай бер деп. Құдайдың бергенін сен таратқан сайын сен сол Құдай сен дәріптегенің болады Алланы. Сен Алланы ұлықтағаның болады мінекей. Сен бір жаны сен арқылы соны сен біреуге сол қуат қосқаның болады. Осылай біз қуат қосамыз сөз арқылы. Міне осындай 14 қағида бар.